Ресейден өзге елге кеткісі келетін халықтың саны күрт өсіп жатыр. Оған кешегі көрші елдедегі ішінара мобилизация түрткі болды. Рубль құлдырап, Ресейдің бағалы қағаздары құнсыздануда. Көрші елдегі ахуал туралы Мәскеудегі әріптесі Индира Бегайдар толықтырады. Билет бағасы біртінде 10-15 пайызға қымбаттады. Мәселен, Мәскеу-Ереван бағытындағы әуе билетінің құны 16 мың рубльден 174 мыңға жеткен. Ресей астанасынан Алматыға үшінші ел арқылы жету үшін ұшақ билетінің бағасы 8 миллион теңгеге дейін барған. Шамасы келгендер бас сауғалап қашу қамын жасап жатыр. Тұрғындар арасында антидепрессанттарға сұраныс артты. Не болып жатқан, өзім түсінбей кеттім. Бір келісімге келеміз деп үміттенемін. Бізде көптеген азаматымызды жоғалтып қалуымыз мүмкін. Ресейдің 37 қаласында мобилизацияға қарсы шерулер өтіп, 1300-ден астам тұтқындалды. Мигранттардың да жағдайы мәз емес, орта есеппен табыс 30% төмендеген. 10 миллионнан астам мигранттың болашағы белгісіз. Экономикалық шектеулер қиындық тудырды. Шикізат жетпейді, санкция бәріне әсер етті. Құрылыс материалдары қымбаттады. Мәлімдемеден соң рубль құлдырап, акциялар арзандады. Келген шығын 1 триллион рубль. Сарапшылар ресейліктерді жаңа дағдарыс күтіп тұрғанын айтады. Сарапшылар алдағы қыста экономика бұдан да төмен жағдайға түсет деген болжам айтады. Қазір іргелес елде 11 миллионға жуық адам кедейшіліктің қамытын кесе, енді оның саны 30 миллионға жетуі мүмкін. Санкциямен күресудің тиімді жолы өз өндірісімізді көбейту, яғни импорттық тауарларға тәуелділіктен арылу. Алайда ол үшін ақша мен уақыт керек. Бәрі бүгін ертең шешіле қоймайды. Кем дегенде 3-4 жыл кетеді. Жуырда Ресейге қарсы жаңа санкциялар жарияланады деп ойлаймын. Ресейдің жалпы ішкі өнімі 7% дейін төмендеуі мүмкін деген болжам да жоқ емес. Ал санкциялардың келесі пакетінде Ресейден толықтай экспортты шектеу туралы ереже енгізілсе, тұтас экономикаға әсер етпек. Мұны ресейлік қаржыгерлердің өзі мойындап отыр. Мәскеуден Индира Бегайдар, Жаңа уақыт.